балалық шақтан бері танысты. Уақыт сынынан өткен игі дәстүр. Ақсайынан. Армысыздар, құрметті көрермен, Алматы қаласының бой тұмарын айналған көрсен көздің жауын алатын көрікті жерлерімен рухани байытатын көне тарихи ғимараттарына саяхат жасауды жалғастырамыз. Егер сіз шаһарымызға алғаш келген мейман яки турист болсаңыз, бұл бағдарлама сізге көмекші құрал болмақ. Ажарлы Алматының көркіне шырай беріп тұрған көркем табиғат пен ғаламат ғимараттар ғана емес. Қаланың әрбір кірпіші болып қаланған титтей бөлшектер де шаһарды тұтас құрап отыр. Алматыны әр қырынан танып келеміз. Қала өмірі өзгеше бір қызық әлем. Біз бүгінгі хабарымызда кез келген адам өтетін қарапайым жер асты жолын сіздермен бірге аралаймыз. Алматы Лайф, біз бастаймыз. Алматы мегаполисі тарих қойнауында түрлі кезеңдерді өткергені белгілі. Шежіреге бай мекен өз өрнектерін қаланың қатпарлы қойнауына қолтаңба ретінде қалдырған. Соның бірі кешегі заманнан бізге жетіп, бүгінде жаңа реңкке ие болған жерасты жолдары. Қайшет мемлекетке атпасын тіресеңіз де, арнай жасалған жерасты жолдар ұшырасад. Олардың ішіне енсеңіз, кірсе шыққысыз. Өте әдемі, таза, жарық әрі қауіпсіз. Оңтүстік астанамызда осы лектің қатарынан табылған. Алматыда 8 аудан бар. Олардың әр қайсында көптеген жерасты жолдар бар. Соңғы жылдары жерасты жолдарына үлкен күрделі жөндеулер өткізілді. Жаңалық мынадай. Қала тұрғындары мен қонақтары осыдан біраз жыл бұрын әсем шаһардағы жерасты жолдарының қандай болғанын әлі ұмыта қойған жоқ. Көпшілік қарама-қарсы бағытқа жүйткіген көліктердің ортасымен сүріне қабына жүгіріп өтуге асығатын. Өйткені жерасты өткелдері лас, қос қапталына сауда дүңгіршектері орныққандықтан тым тар. Әртүрлі майлы тамақтың иісі қолқаңды қауып әбігерге түсіретін. Осы олқылықтың орнын толтыру үшін қала әкімшілігі білек сыбана жұмысқа кірісті. Тегістей жерасты өткелдерін жауып тастап, күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізді. Бастысы жай ғана құрылыс нысандары жүргізілген жоқ. Мұнда қазақ ұлтының мәдениетіне сай эстетикалық сұлулық пен рухани құндылықтар ескерілді.
Қазақтың бас ақыны, ұлы тұлға Абай Құнанбайұлының бейнесімен артына қалдырған мол мұрасы Абай және Абылайхан көшелері қиылысындағы жерасты өткеліне керемет көрік беріп тұр. Сондай-ақ бұл жерде Абайдың әуелеген әндерін есту мүмкіндігіне ие бола аласыздар. Әлем қазақ десе Абайды, Абай десе қазақты танитын ақиқат. Сол себептен де Абайдың есімі кең әрі ұзын көшеге берілумен қатар, ұлттық кітапқана алдындағы жерасты өткелінде бас ақынның керемет кескінделген суреті, жауһар жыр жолдары және әуезді әуендері әуелеп, жүргіншілерге айрықша рух сыйлап, отансүйгіштік қасиетті оятып, кеудеде қуаныш сезімін ұялатады. Сондықтан бұл жерден кетуге асыға қоймайсыз. Арманыңды алға жалғайтын талай адамның жастық шағы мен махаббатының куәсі болған Алматыдағы КазГУ қалашығы. Жап-жасыл желекке оранған қалашықтағы келісті көріністер кез келген адамды өзіне баурап алады. Зәулім ғимараттан тұратын оқу ордасы мен меймандалап тұрған студенттер сарайы, барлығы дерлік айналаны әсеменге бөліп тұрғандай. Бәрі жарасымды, шексіз көркем. Балалықтан жастық шаққа өту арасындағы кезең осы өңірде қалып қойғандай. Сол себептен де қалашық өзіне табан тіреген жанды тылсым күшімен тарта түседі. Әлбетте жаныңыз жадырап, көңіл күйіңіз көтеріліп сала береді. Бәрін ұмытып, өзге әлемге сүңгіп кететініңіз сөзсіз. Тимирязев көшесінің бойы осындай тамаша келбетке бай. Ал дәл осы тұстағы жерасты өткелінде соңғы рет қашан болдыңыз? Жалпы бұл жерден өтіп көрдіңіз бе? Егер жауап таба алмай қысылсаңыз, сіздің біраз жаңалықтан құр қалғаныңызды айтқымыз келеді. Студенттер қалашығы орналасқан Тимирязев көшесіндегі жерасты жол тіпті әдемі. Мұнда әнші Виктор Цой, Батырхан Шүкенов және спортшы Денис Теннің бейнелері суреттелген. Мұндағы әуелеген әуен жан дүниеңізді еріксіз баурап алады. Шат-шадыман қуанышты сәтке сүйсінбеске амал қалмайды. Мен тұрған жер асты өткелінде көңіл күйіңіз керемет көтеріледі. Өткені мұнда әсем әуендер үнемі қосылып тұрады, билеуге болады. Елімізге өзге мемлекеттерден ағылып келетін туристер үшін жерасты өткелдерінде осындай ұлттық нақыштағы ою өрнекпен қатар ағылшын тіліндегі жазбалар бар. Бұл барлық мемлекеттерге тән үрдіс, өткені өркениетті елдерде жер шарын аралайтын жиһанкездер үшін халықаралық ортақ тіл мәселесі шешіліп қойған. The City of a Thousand Colors. Мың бояулы қала, бірақ шаһар сұлулығы қылқалам иесінің салған суретімен ғана дараланбайды. Тәңір иесінің адамзат баласына сыйға тартқан тамаша табиғаты, тау тасы, ну орманы, өзен көлімен ерекшеленеді. Осыдан ақ қаланың мың бояулы екеніне шүбәсіз сенесіз.
Алматы қаласы республика жерінің оңтүстік шығыс бөлігіндегі Іле Алатауының солтүстік бетке баурайында теңіз деңгейінен 700 мың метр жоғары үлкен және кіші Алматы өзендері аңғарларында орналасқан. Қаланың хақ төрінде жаймен су жағалап жүруге болады. Оған бар болған уақыт тапсаңыз жеткілікті. Зуылдап жатқан өмір ағыны буырқанған өзен ағысынан жылдам сияқты көрінеді кейде. Сол себептен де қарапайым дүниеден сұлулық табудың, одан ләззат алудың да өзіндік құпиясы бар. Қаланың ортасынан бөлек барлық шет аймақтарындағы жер өткелдері де бедерлі бейнеленген. Ол да көңілге зор медет. Біз аялдаған келесі жерасты өткелі Шолықов көшесінде бой түзеген. Қарап отырсаңыздар, жерасты өткелдеріндегі суреттер әр түрлі қызықты, әрі өте сүйкімді. Жер өткелдерін жасауда, оған әр түрлі суреттер салып, бедерлеу, қажымас күш пен мол қаражатты талап еткені анық. Әр ауданның ерекшелігін жіті назарда ұстаған, зор еңбектің арқасында жасалған жерасты жолдары көздің жауын алатындай көрікті. Бұған қоса жерасты өткелдерінен жүргіншілерге арналған қажеттілік те табылады. Мәселен, ұялы телефоныңыз сөніп қалса, жолай арнайы тетіктерге қосу арқылы қуаттай аласыз. Қаланың болмысы бөлік келбетін тамашаладық. Көңілде пайдамыз тимесе де, зиянымызды тигізбесек екен деген тілек қалды. Себебі адам баласына сұлулық ешқашан артықтық етпейді. Осымен Алматы Лайф бағдарламасының кезекті саны аяқталды. Келесі хабарымызда жолыққанша, сау саламатта болыңыздар.